Лагерде демалушылар үшін бұл маусым ұмытылмастай кездесулерге толы болды. Ол жерде атақты сәнгер Құралай Нұрқаділова болашағына бағыт бағдар беретін бірнеше кеңес айтты. Енді бұл жерде елімізге белгілі бірнеше өнер иелері келіп, өз тәжірибесімен бөліседі. Ал апта соңында балалар семинардан көңіліне түйгендерін іс жүзінде көрсетіп, тәжірибе жасайды. Мен мұндай семинарды бірінші рет 21-ші ғасыр көшбасшысы қауымдастығында өткіздім. Сол жерде үлкендерге қарағанда жастардың қызығушылығы тез артады. Түсіндім. Сонан соң барып мектеп жасындағы балаларға, нақтырақ айтқанда 8-9 сынып оқушылары арасында өткізе бастадым. Менің ойымша мұндай семинарларды балалар арасында өткізудің пайдасы мол. Үш бөлімнен тұратын семинарда арманға қалай жету керек, жоспарды қалай құру керек, және уақытты қалай есептеген дұрыс деген тақырыптар көтеріледі. Осыған дейін де жоғары сынып оқушылар арасында бірнеше рет семинарлар өткізген Құралай Заманбекқызының жұмысы осы жолы да оң нәтижесін көрсетті. Архитекторам будут строить обалденные здания. Вот у нас это архитектор наш будущий, так? Да. В художестве, да, кем конкретно давай? Художник красный желание. Болашақта аспаз, мейрамхана және қонақ үй ісін меңгеруші, адвокат, әнші, сәнгер атанғысы келетіндер өз мамандарын айтып, жоспарларымен бөлісіп жатты. Маған берері мол болды. Әсіресе менің болашақтағы арманымды талқылаған дұс өте қатты ұнады. Мен енді бұл формуланы естен шығармаймын. Мен болашақта аудармашы болғым келеді. Орыс тілінен ағылшынға, ағылшын тілінен орыс тіліне аударамын. Мен енді арманыма қалай қол жеткізу керектігін түсіндім. Бүгін көрген әдістерімді жүзеге асыра аламын деп ойлаймын. Мен өзімнің тележүргізушілік қасиетімді тексеріп көргім келеді. Сонымен қатар мүмкіндік болып жатса тағы осындай бірнеше семинарға қатысар едім. Игі істің бастамасы жаман емес, өйткені әлі толықтай мамандығын таңдамаған бала осындай шараларға қатыса отырып, өмірлік жолын адаспай табуы мүмкін. Сондықтан жаз мезгілінде балаларды демалыс орындарына жіберіп тұру керек.